қазақстанда банк клиенттерінің саны күннен күнге артуда ls ақпараттық агенттігі ұсынған дерекке сүйенсек былтыр отандастарымыз 10 триллион теңгеден астам тұтынушылық несие деген бұл көрсеткіш алдыңғы жылдағыдан 33 бүтін жеті пайызға жоғары жеке мақсаттар үшін қарыз алғандардың көшін 3 бүтін 2 миллиард теңгемен алматылықтар бастап бұдан кейінгі сатыға астана шымкент қаласы мен қарағанды ақтөбе облысы жайғасқан ал ең соңында ұлытау облысы Алайда мұнда бір жыл ішінде берешек көлемі 49,8 8 миллиард теңгеден 95 бүтін 9 миллиард тенгеге дейін өсіпті.